Kazakistan demokratik tanlığı kozalsın bastırıp çıkan bir oğu. Ekeudun de Halim Cemil Muhtar. Bizden jaskırılan orında koyadı. Bedelleri, ağrıları asıp bekettik. O bastı 2003 yılı sonra Sultanmen kurdalağın buladın. Sayasi hastamın. Kazı sonra koyulatıp çalma kadar. Bizden bu sayasi partiyaların apozisyedeki serkeler deyimiz, onların bәрі ара түсіп, халықаралық ұйымға шығыпты, қорғауға тиіс деп ойлаймын. Атқан, атқызған әбілерісті ойды қиын, атқызған бұл үкімет қой, біздің билік қой, өкінішке қарай. Осылайша бірқатар жазушылар оппозициялық саясаткер Мұхтар Әбләзовтің Францияда ұсталғанына алаңдаушылық білдірді. Қаламгер Бейбіт Қойшыбай Әбләзовті билік Жаңаөзен трагедиясына жазғыру ессіздік, ал егер экономикалық қылмыстары болса, оны ашық әрі әділетті түрде дәлелдеу тиіс. Сондай-ақ Ақорданың тек бір ғана Әбләзовтің артына шам алып түскендігіне таным бар дейді. Кісел түрге дейін барған, басқа да барған азаматтар сыртқа қашып жүр, одан бұрын кеткендер. Мына Рахат Алиев деген азаматты білеміз ғой бәріміз. Оны банкерлерде отырды, дәлелдеп шықты бір қарағанда. Өзін 40 жылға сұрттай соттау жерді, бірақ әкелмейді ішке. Неге? Рысқа Алиев тұрды бұралы. Тағы сол сияқты бірнеше өздер көп. Солардың бәрін айтып жатыр, кетіп жатыр, бірақ олардың бәрін әлі қайтарып жатқан. Ақын Рысбек Дәби Жаңаөзен трагедиясының шындығын ақпарат құралдары арқылы Әбләзов бар әлемге жария еткені үшін Ақорданың кәріне қатты ілікті дейді. Егер саясаткер елге депортацияланса, Ақорда ұтар, бірақ азаматтық қоғам ұтылады деген пікірде. Кеше ғана естір Жаңаөзенді осы Әбләзов қаржыландырған тәуелсіз бақтар арқылы қанша адамның өмірі сақталып қалды. Кім атты, кімдер сақтады? Осы жерден ақ көрініп тұр ғой. Адамның жалпы құндылығы адамның өмірін сақтаумен сол жаңағыдай жауыздық жасаумен өлшену керек. Сол тұрғыдан келсек, Әбләзовтің үлкен азаматтығы осы жерден көрініп тұр. Сол жаңа тәуелсіз бақтар арқылы қаншама қазақ жазықсыз сотталудан, атылудан аман қалды, қанша қарындастарым жәбірленуден аман қалды. Сондай-ақ ақын бұл мәселеде зиялы қауымның үнсіз жатқандығы қынжылтады дейді. Өнер адамдарында, жазушыларда ондай бір тәуелсіз позиция негізі жоқтың қасы. Бәрі тәуелді да, билікке тәуелді, жаңағы Нұр Отанға тәуелді, бір партияны жырлауға тәуелді. Осындайда бір азаматын құтқарып қалуға, соның бір сөзін сөйлеуге көбісі бара бермейді. Бір жағынан мінезсіздік қой, қазақтың ең дерті де сол қазіргі. Қазақты осындай жағдайға жеткізген сол мінезсіздігі.